Бастауыш аниматор анимацияны үйрену кезінде көптеген қателіктерге ұрынады, және бұл табиғи құбылыс. Дегенмен біз сол қателіктердің жиі кездесетін 6-ын талдап алдық, және бүгінгі сабақта соларды қарастырып көреміз. Ассалаумағалейкум құрметті достар, бұл Ара Академиясы. Өзінің қозғалтып жатқан объектін зерттемеу аниматордың бірінші қателігі болып есептеледі. Мысалы, қозғалтып жатқан затымыз жансыз зат болатын болса, оның материалы, салмағы, тығыздығы, көлемі қандай. Ал егер қозғалтып жатқанымыз кейіпкер болатын болса, оның дене бітімі, көңіл күйі, белгілі бір затты істеудегі мақсаты қандай, бұның барлығын білмеу өте үлкен қателік болып есептеледі. Сондықтан қандайды бір объектті қозғалтпас бұрын, мейлі ол зат болсын, кейіпкер болсын, ол туралы тыңғылықты зерттеп, көп мағлұмат жинауға тырысу керек. Мұндай әрекет сенің анимацияңның толыққанды, шынайы әрі бай болып шығуына үлкен септігін тигізеді. Яғни көп білім жинау, бірақ сол білімді іс жүзінде қолданбау. Әрине білген пайдалы, дегенмен іс жүзінде қолданылмаған білімнің саған беретін пайдасы шамалы. Сен ол білімді іс жүзінде қолданған сәтте ғана оның шынайы мәнісін түсінесің, және де сол сәттен сенің әрі қарай кәсіби дамуың басталады. Көз қорқақ, қол батыр демекші, егер пайдалы білім жинап үлгерсең, әрі қарай қорықпай іске кіріскен дұрыс. Кейбіреулеріміз сезімге беріліп, анимацияның негізгі қағидаларын үйренбестен, немесе оларға салғырт қарап, кейіпкердің дене қозғалысы, оның эмоциясының қозғалысы, липсинг сияқты күрделі деңгейге бір-ақ секіреміз. Ал бұл өз кезегінде өте қауіпті. Мұндай асығыстықтың нәтижесінде адам анимация негіздерін дұрыс меңгермейді, ал негізгі затты дұрыс игермеген аниматор ертеңгі күні өндіріске кіріскенде көп қателік жасайды. Көп қателік және бітпейтін түзетулерден кейін бұл адамның жұмысқа деген ынта жігері жоғалып кетуі мүмкін. Асықпаған арбамен қоянға жетеді демекші, аздан бастаған дұрыс. Бастай берейін, соңында не шығатын көрермін дейтін аниматорларға айтарымыз, қозғалыстың басы немен басталып, соңы немен аяқталатынын білмесең, анимация жасаудың қажеті жоқ. Кейбір аниматорлар жоспарды аттап өтіп, бірден анимация жасауға кірісіп кетеді. Әрине қиялға ерік берген жақсы, бірақ жоспарды елемеудің арқасында сен біріншіден жұмыстың ауқымын анықтай алмайсың, соңында сен шамадан тыс уақыт пен күш құртасың, әрі жұмыстың нәтижесі сенің көңіліңнен шықпай қалуы мүмкін. Кейбір өзінің жұмысына көңілі толмайтын аниматорлар жасаған анимацияларын немесе тіпті салған суреттерін әлеуметтік желіге жариялаудан, тіпті біреуге көрсетуден қатты қысылады. Біреулер бұны ұялғаннан істесе, енді біреулер ауыр сын пікір тыңдаудан қорқады. Өзіңнің жұмыстарыңды әріптестеріңе, достарыңа көрсетіп, олардың ұсыныстарын, пайдалы кеңестерін, немесе оңды-солды сын пікірлерін тыңдап, оларды ескеріп, әрі қарай дамуға талпыну керек. Себебі айтылған сын пікірлерді ескеріп жаттыққан сайын сенің шеберлігің шыңдала түседі. Ешбір адам бірден мықты болып туылған жоқ, барлығы қателесіп, және сол қателіктерін дұрыстаудың арқасында тәжірибе жинап келеді. Сондықтан сырт көз қарастан қорықпаған дұрыс. Анимация өзінше күрделі жұмыс болып есептеледі. Бір адамның үлкен ауқымды жұмыстарды атқару екіталай. Сондықтан басқа да салалас әріптестермен байланыста болу өте маңызды. Талантты аниматор болу әрине жақсы, дегенмен байланыс көп, адамдармен жақсы қарым-қатынас жасай алатын аниматор болу одан да керемет. Басқа өзіңнің әріптестермен байланыс орнатып, анимацияға қатысты түрлі іс-шаралардан қалмай қатысып, өзің жайлы басқа жұртқа мағлұмат беріп жүруге тырыс. Сен қанша жерде мықты, дарынды аниматор бол, бірақ сен жайлы ешкім білмесе, естімесе, онда сенде жұмыста болмайды деген сөз. Өз жұмыстарыңды, өзіңді адамдармен таныстырып, қоғаммен байланысыңды үзбегенің өзің үшін жақсы. Бүгін біз сендермен бастауыш аниматорлардың жиі орнатын 6 қателігін талдап көрдік. Өзіміздің тәжірибемізден пайда болған осы 6 қателікке жауап ұсындық.
Сол жауаптарды енді сендер өздеріңнің аниматор болу жолдарыңда өте ұтымды әрі тиімді пайдалансаңдар болады. Қателіктерге қатысты әзірге осы, ал келесі сабақта біз сендермен кәсіби болашақтарың үшін маңызды 7 ақыл кеңеспен танысатын боламыз. Келесі сабақта асыға кездескенше.